Қызылсай ауылының 60 жылдығы кең көлемде тойлануда. Мерекеге орай елді мекенде бір қатар әлеуметтік нысандар бой көтерді. Солардың бірі қала кіреберісіндегі өрлеу стелласы. Нысанның атауы мен салыну барысы туралы толығырақ келесі бейне сюжетте. Нысанның жалпы ұзындығы 13, биіктігі 8 метрді құрайды. Бір жағында латын қарпымен «Қош келдіңіз» деген жазу болса, екінші жағынан қарағанда «Ақ жол» деген тілекке куә боламыз. Ауыл кіреберісіне көрік беріп тұрған сөз сары және көк түстермен жазылған. Өрлеу деп атауымыздың өзі бұл мемлекеттің тұрақты болуы, халықтың жақсы өмір сүруі ауылдың гүлденуінен басталады деп есептеймін. Әрбір осы қазіргі таңда билік басында отырсын мейлі, ол кім болғанда да барлығы да ауылдан түлеп шыққан кезінде. Барлығымыз да ауылдың баласымыз, ауылда өстік. Сондықтан осы ауылдарымыздың ажары кірсін, жақсы болсын деген ойменен жасалып жатқан іс-шаралардың бірі. Стелланың оң жақ шеткі тұсында ұлттық нақыштағы ою бейнеленген. Ақ түсті нысанға алтын түстес өрнек түсірілген. Нысан Қызылсайдың 60 жылдық мерейтойына орай бой көтерген стелланың қарама қарсы бетінде орналасқан, салынуына жағдай жасаған қалалық мәслихат депутаты көмек көрсеткен бір қатар азаматтарға алғысын жеткізді. Осы стелланың құрылысына жанымызда сол кезде жасап жатқан кезде табыла білген сөз көмегін, қол көмегін көрсеткен азаматтар бар. Облыстық мәслихаттың депутаты Дәрменов Жаңбырбайға, қалалық мәслихат депутаттары Тимур Мұсаевқа және Сариев Мұрат сияқты азаматтарға өзімнің алғысымды білдіремін. Айта кетейік, биыл Жаңаөзен қаласы үшін мерейлі жыл. Қалаға іргелес екі ірі ауылдың, яғни Теңгенің 55 жылдық, Қызылсайдың 60 жылдық мерейтойы. Қара шаңырақ мерекесіне орайластырылған салтанатты шара осы аптаның сенбі, жексенбі күндері өтеді деп жоспарланған. Жансай Оразбай, Әсел Жәнібекқызы, Баққали Зиаденов, Каспи ақпарат.